Смартфонды планшетке айналдырудың әлі де сан түрі бар екен. TCL компаниясы экраны жылжымалы смартфон шығарды. Жылжығанда қандай? Дисплейді сырғыта салсаңыз болды, смартфоныңыз планшетке айналып шыға келеді. Яғни экран 2 есе үлкейеді. CNET порталының хабарлауынша, TCL компаниясы бұл смартфонды осы айдың аяғында болатын MWC 2020 көрмесінде таныстырмақшы болған. Бірақ коронавирус кесірінен көрме өтпейтін болды. Дегенмен смартфонның қазірдің өзінде таныса беруге болады. Ол кәдімгі басқа смартфондарға ұқсайды. Заманауи рамкасы, шеті доғалданған дисплей бар. Бірінші дисплейде қара түсті селфи камерасы анық көрінеді. Корпусында екінші дисплей жасырылған. Оны жылжыту арқылы шығарып, смартфонды планшетке айналдыра аласыз. Корпусының артында квадрокамера орнатылған. Яғни жарқылдағы бар 4 камерамен оңды солды түсіре бересіз. Мұндай смартфонды TCL компаниясынан бұрын ешкім жасамаған айта кету керек. Жылжымалы экран қалай жұмыс істейтіні әзірге белгісіз. Дегенмен ашылмалы жабылмалы гаджеттер шығарып жүрген Samsung, Motorola және Huawei сияқты алпауыт компаниясының шешімдерінен бұл өте қызық көрінеді. Өкінішке орай, смартфонның бағасы мен техникалық сипаттамасы әзірге белгісіз болып тұр. Оған қоса TCL компаниясы презентацияны да қашан өткізетінін айтпай отыр.